мемлекет басшысының Нұр Отан партиясының съезінде берілген тапсырмаларды іске асыру үшін денсаулық сақтау министрлігі келесі шараларды жоспарлайды. Бірінші, ағымдағы жылы 1 шілден бастап жалақысы төмен барлық медбикелер және кіші медициналық персоналдардың жалақысы 30%-ға көтерілетін болады. Мысалы, мейірбикенің ортанша айлығы 76 мыңнан 100 мыңға дейін көтеріледі, ал кіші медперсоналдың 48 мыңнан 64 мыңға дейін көтеріледі. Оған қоса жоғары сұранысқа ие мамандықтар бойынша дәрігерлердің де саны жалақысы ұлғайтылады. Жалпы 225 мыңнан аса медициналық қызметкерлердің жалақысы көтерілетін болады. Осыған орай республикалық бюджеттен 2009 жылғы 37,6 миллиард теңге, ал 20 жылдан бастап 78 мың 7 миллиард теңге бөлінеді. Екінші, алғашқы медициналық санитарлық көмектің қол жетімділігін арттыру мақсатында 2021 жылға дейін 595 амбулаториялық мекемелер салу жоспарлануда. Оның 577 ауылдық елді мекенде және 18-і қалалық мекенде қадамдық қашықтықта орналасатын болады. Осылайша 2021 жылға дейін медициналық санитариялық алғашқы көмектің шағын нысандары салынып, әр мекемеге келетін участоктың саны 20-дан 10-ға дейін түседі. Бұл ауылдық елді мекенде тұратын халықты толықтай алғашқы медициналық көмекпен қамтуға мүмкіндік береді. Осы мекемелердің салуына бөлінетін қаржы шамамен 42% ол мемлекеттік жекешелік әріптестік есебінен болады. Үшінші, мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес қоғамдық денсаулық сақтау мен алғашқы медициналық санитарлық көмектің қаржыландыру кезең-кезегімен 60%-ға дейін арттыру жоспарланған. Нәтижесінде аталған бағыттарды қаржыландыру 2,3 есеге өседі және 2022 жылда 936 миллиард теңге құрайды. Қоғамдық денсаулық сақтау шығыстары вакциналармен қамту, негізгі аурулардың скрининг түрлерін кеңейту және халықтың денсаулық сақтау мен салауатты өмір салты мәселелер бойынша хабарландырылған арттыру мақсатында 2 есе артады және 2022 жылға дейін шамамен 74 миллиард теңге құрайды. Бұл жалпы практика дәрігер рөлі күшейтіп және негізгі аурулардың госпитализациясын 30%-ға төмендетеді. Сонымен қатар онкологиялық ауруларды ерте анықтау мүмкіндік береді. Сонымен қатар вакцинамен басқарылатын жұқпалы аурулардың деңгейі төмендетілетін болады. Төртінші, мемлекет басшысының денсаулық сақтау саласында дамытуға қосымша 120 миллиард теңге бөлу тапсырмасы аясында елімізде 7 өңірде 10 аурухана салынады. Бұл ауруханалар тозған, ескірген ауруханалардың орнына салынатын болады. Бұл жыл сайын 100 мыңға жуық пациенттерге жаңа стационарлық технологияларда пайдаланып емдеуге мүмкіндік береді. Осыған қоса мемлекеттік және жеке әріптестік аясында 56 тозған ескірген аурухана орнында қосымша 15 көп бейінді аурухана салынатын болады. Осылайша 25 жылға дейін бірыңғай перспективтік жоспар аясында мемлекеттік жеке әріптестік аясында бұл ауруханалардың құрылысына қосымша 800 миллиард теңге бағытталатын болады. Назарларыңызға рахмет.